Арма Телекөрермен эфирде қорытынды жаңалықтар студияда Тоқтар Ғалым бүгінгі хабарымыздың басты тақырыптары жайында. Биыл облыста 2 ауылдық округ пен 3 елді мекен және 336 көше атау өзгертілмек. Ал жалпы 1991 жылдан бастап облыста 321 көше атауы қазақиландырылған. Оларға Қазақстанның атақты батырлары мен еңбегі сіңген ақын жазушылардың есімі беріліпті. Соңғы 6 айдың ішінде шаһарда тағы 120 камера орнатылады. Олардың басым бөлігі автотұрақтар мен аялдамалардың маңына қойылған. Бейнебақылау камераларының көмегімен 2020 жылы 883 қылмыстың беті ашылыпты. Өткен қыста үйлері отқа оранған Таниш ауданы Келеровка ауылында тұратын Әбдіразақовтар отбасы баспаналы болды. Оларға мұндай сыйды мейірімді жүрек лидер кейзет қоғамдық қоры Теолайн жауапкершілігі шектеулі серіктестігі бірге жасап отыр. Отбасы банкі НПФ отбасы.кз сайтында өтінім бергенде тіркелген қателіктерді жариялады. Түсіндірсек, егер қажет сомаңызды жазбай кетсеңіз, мысалы, нөл саны өзгермей қалса, онда өтінім қабылданбайды. Тағы бір ескеретін жайт, соманың қасына қосымша таңбалар қажет емес. Мысалы, шотыңызда 1 миллион 340 мың теңге бар делік, өтінім берерде үтір таңбасын қолданбағаныңыз дұрыс. Яғни цифрларды рет-ретмен жазу арқылы нақты соманы көрсету керек. Тәуелсіздік қалған жылдардан бастап солтүстік Қазақстан облысы аздаған уақыттың ішінде едәуір жетістікке қол жеткізді. Мәселен, егемендігімізге ие болғаннан бастап өңірде 10 ауданның, 1 қала мен 10 ауылдық округтің 64 елді мекеннің атауы қазақшаланған. Және қазіргі уақытта өңірдегі бірнеше көше атауында өзгерту жұмыстары қарқынды түрде жүргізіліп жатыр. 1991 жылдан бастап облыста тек 321 көше атауы қазақиландырылған. Оларға Қазақстанның атақты батырлары мен еңбегі сіңген ақын жазушылардың есімі беріліпті. Биыл тағы 2 ауылдық округ пен 3 елді мекен және 336 көше атауы өзгертілмек. Соңғы жылдарда облыс аудандарында осы идеологиялық тұрған ескірген атаулардан арылу бойынша ұсыныстар көптеп түсуде. Петропавл қаласында 324 көше бар. Соның 20%-дай дерлік қазақы және Қазақстанға еңбегі сіңірген тұлғалардың есімдерін аталды. Облыс орталығында атауы бірнеше рет өзгертілген көшелер де бар. Мәселен, қазіргі Абай көшесінің бұрынғы атауы университет Карл Маркс болған. Сонымен қатар 2019 жылы елбасының құрметіне орай Мир көшесі де Назарбаев деп ауыстырылды. Аномастика бөлімі мамандарының сөзінше Петропавлда қазіргі уақытта идеологиялық тұрғыдан ескірген 40 көше бар. Олардың атауларын өзгерту жұмыстары биыл қолға алынбақ. Эпидемиологиялық жағдайдың нашарлауына байланысты Петропавл қаласының халыққа қызмет көрсету орталығы азаматтарды қатаң түрде алдын ала брондау бойынша қабылдайды. Облыста барлығы 18 қызмет көрсету орталығы жұмыс істесе, оның 5-і облыс орталығында. Бұл өзгерістер Петропавл қаласындағы халыққа қызмет көрсету орталығына ғана қатысты. Тілшіміз тарқатады. Азаматтардың көптеп шоғырлануын және вирус жұқтыру қаупін болдырмау мақсатында облыс орталығында халыққа қызмет көрсету орталығында көрсетілетін қызметтерді алушыларды қабылдау қатаң түрде алдын ала жазба бойынша жүзеге асып жатыр. Брондауға өтінім қалдыру үшін азаматтар электрондық үкімет порталы egov.kz 1414 қысқа нөміріне немесе Telegram қосымшасын пайдалана алады. Telegram бот. Здесь находим egov.kz бот 2.0. Приложение. Здесь вот бронирование, называем бронирование. Ну, на другого можно человека, можно на себя. Я оставляю. Здесь дальше выбираем от Северо-Казахстанской области, нашей области. Город Петропавловск. Ал зейнеткерлерден мүмкіндігі шектеулі жандар мен көпбалалы отбасылардан алдын ала жазылу талап етілмейді. Эпидемиологиялық жағдайдың нашарлауына байланысты облыс орталығының халыққа қызмет көрсету орталықтары қатаң түрде бронмен қабылдайтын болады. Яғни брон болмаған жағдайда адамдарға біздің қызметкерлер кіреберісте көмектеседі брондалуға, бірақ басқа уақытқа, сол келген уақытта қабылдай алмайды. Жұмыс тәртібі сағат 9-дан 6-ға дейін істейді халыққа қызмет көрсету орталықтары, бірақ кезекті 5:30-ға дейін, және яғни 17:30-ға дейін алу қажет. Одан кейінгі уақытта брон жарамсыз болып саналады. Мамандар халыққа қызмет көрсету орталығына белгіленген уақыттан 10-15 минут бұрын келуді ұсынды. Міндетті түрде медициналық маска және 1,5-2 метр қашықтықты сақтау талап етіледі. Қала тұрғындары алдын ала жазылу процесіне үйреніп келеді.
бронировала через ЕГОВ. ЕГОВ кезет сайт арқылы жазылдым. Алдынала брондау жүйесі арқылы кезекте тұрмайсың. Я сразу позвонила, с первого раза же взял молодой человек. Мен 14-14 номер арқылы хабарластым. Хоте ыңғайлы деп есептеймін. Халқа қызмет көрсету орталығының қызметкерлерін саны қысқармағандықтан осын сонар кезек жоқ. Жанбұдай Стайғызы, Наталья Идова, Райымбек Биғужаев, жаңалықтар қызметі. Ал өткен тәулікте тағы 107 облыс тұрғыны коронавирус жұқтырды. Оның 58-і дәрігерлерге ауырып көрінген. Бүгінге дейін 10214 солтүстік қазақстандық вирус жұқтырды. 9424 000 жерлесіміз емделіп шықса, 22 науқастың жағдайы ауыр. 41-і вирустан көз жұмды. Ауруханаларда орындардың 45% толық. Ал қалалық көпбейінді ауруханада ашылған провизорлық стационарда 100 орынның 50% бос емес. 7 науқастың жағдайы ауыр. Айта кеткен жөн, облыс қызыл аймақта тұр. На сегодняшний день по вопросу коронавирусной инфекции. Бүгінгі күнге дейін әлем бойынша 34 миллионнан аса адам коронавирус жұқтырды. Алайда облыс тұрғындары арасында бұл дертке әлі де сенбейтіндер бар. Құрметті азаматтар, өткен жылы болған оқиға қайталанбас үшін сақтық шараларын ұстануға шақырамын. Күннен күнге науқастардың саны артып жатыр. Қазіргі уақытта біздің аурухана жанындағы провизорлық стационарда емделушілердің жетеуі ауыр халде. Олар өкпені жасанды желдету аппараттарына қосылған. Қоғамдық тәртіп пен қауіпсіздікті қамтамасыз ету мақсатында облыс аумағында 1414 бейне бақылау камерасы орнатылған. Соның ішінде 410 құрылғы Петропавл қаласының көшелерінде жұмыс істейді. Қалалық әкімдік соңғы 6 айдың ішінде шаһарда тағы 120 камера қойды. Петропавл қаласының әкімдігі қоқыс алаңдарына, автомобиль тұрақтарына және автобус аялдамаларына бейне бақылау орнатты. Барлығы 120 бейне камера. Құрылғылар бұзақылық фактілеріне қатысы бар адамдарды анықтауға мүмкіндік береді. Мысалы, бейне камераның арқасында өткен аптада аялдамалардың шынысын сындырған бұзақылар қолға түсті. Қала бойынша заң бұзушылықтарды алдын алу үшін, оның ішінде аялдамалардың әйнектерін сындыру сияқты, заңсыз орындарға қоқыстарды лақтыру сияқты заң шықтарды анықтау үшін жаз уақытын бері бізде қала бойынша камералар, бейне бақылау камераларды орнату бойынша жұмыстар басталған болатын. Сол нешіне Ақшам ауданында Барки, Ақшам ауданында орналасқан, сонда яқы Қизатова көшесіндегі аялдамалармен саябаққа орнатылды, екі саябаққа. Бейне жазбалар Айкөмек 109 қызметіне түсіп, бір апта бойы олардың базасында сақталады. Сондай ақ аудандық ішкі істер органдарында аудан орталықтары мен ауылдық округтерде бейне камераларды орнату бойынша жұмыстар жалғасуда. Аудандық полиция бөлімдері 567 сыртқы бейне бақылау камералары арқылы аумақтардағы тәртіпті қадағалайды. Қоғамдық тәртіпті сақтау мақсатында және жол қауіпсіздігін, қоғамдық қауіпсіздігін қамтамасыз ету мақсатында біздің облысымыздың аумағында 1414 бейне бақылау камералар орнастырылған, жұмыс істейді. Ал біздің облыс орталығында Петропавл қаласында 410 камера орналастырылған. Осы бейне бақылау камераларының көмегімен өткен жылдың 12 ай ішінде 21 000-нан артық әкімшілік құқық бұзушылықтар анықталды. Бейне бақылау камераларының көмегімен 2020 жылы 883 қылмыстың беті ашылды. Жалпы қалалық әкімдік өкілдерінің сөзінше құрылғыларды орнату ағымдағы жылы да жалғаспақ. Майгүл Сейлібек, Әділ Нұржанов, жаңалықтар қызметі. Петропавл тұрғыны шотынан 449 000 теңгенің жоғалғанын айтып, полицейлерге арыз түсірді. Жедел уәкілдер орлыққа қатысы бар деген күдікпен жәбірленушінің өгей баласын ұстады. Күдікке ілінген 20 жастағы жігіт бұрында түрлі майда ұрлықтар үшін сотты болған. Ал ол харам пиғылын интернет банкингі бар ұялы телефон арқылы жүзеге асырған. Полицейлердің айтуынша, мұндай қылмыстар соңғы уақытта жиілеген. Мәселен, тағы бір қала тұрғыны шотынан 790 000 теңге жоғалғаны жайлы арызданған. Бұл қылмысқа арызданушының 19 жастағы қызы күдікті деп танылды. Аталған екі деректе ұрлық бабы бойынша сотқа дейінгі тергеп-тексерудің бірыңғай реестріне енгізілді. Сонымен қатар, интернетте автокөлік сатып алмақ болған петропавлдық 500 000 теңгесінен айырылды. Петропавлдың 40 жастағы тұрғыны веб-ресурстардың біріндегі хабарландыру бойынша Hyundai Sonata автокөлігін сатып алмақ болған. Саудагері көлікке тағы бір адамның қызығушылық танытқанын, алдын ала төлем жасағанға таңдау болатынын айтты.
Ақшана қолға түсірген алаяқ байланысқа шықпай қойған. Аталған факты алаяқтық бабы бойынша сотқа дейінгі тергеп тексерудің бірыңғай тізіміне енгізілді. Жедел іздестіру іс-шаралары жүргізілуде. Жалпы 2020 жылы солтүстік Қазақстан облысында 495 интернет алаяқтық тіркелді. Оның 171-і алдын ала төлемді талап етумен байланысты. Солтүстік қазақстандық полицейлер 3 күндік автобус жедел алдын алу іс-шарасының қорытындысын шығарды. Іс-шараның басты мақсаты жолаушылар тасымалы қауіпсіздігін қамтамасыз ету, жүргізушілермен қатар автобус парктерінің 3 лауазымды тұлғасы да маршрутқа техникалық жарамсыз көлікті шығарған үшін жауапкершілікке тартылды. Так как вы согласны, вам выписывается полсуммы штрафа по сокращенной форме дела производства. Это 2,5 МРП. Обязаны оплатить до 2 февраля включительно. Үш күнде жүргізушілерге қатысты жол ережесін бұзудың 241 дерегі тіркелді. 21 қаңтарда Петропавлда екі автобус жүргізушісі Назарбаев пен Чкалов көшелерінің реттелмейтін қиылысында әкімшілік жауапкершілікке тартылды. Олар белгіленген жерде жолды кесіп өтпек болған жаяу жүргіншілерге жол бермеген. Таңшауданның орталығында патрульдік полиция қызметкерлері жолаушы тасымалдауға рұқсат құжаттары жоқ. Volkswagen Golf автокөлігін мінген 32 жастағы такси жүргізушісін тоқтатқан. Медициналық куәландыру оның есірткіге мас екендігін көрсетті. Материалдар сотқа жіберіледі. Бұзушы 15 тәулікке әкімшілік қамауға алынды және алдағы 7 жылда көлік жүргізуге тыйым салынады. Проводится оперативно профилактическое мероприятие автобус. Автобус жедел профилактикалық іс-шарасы өткізілуде. Осы іс-шара аясында көліктік бақылау инспекциясы мен бірлесіп рейдтік іс-шаралар ұйымдастырылды. Негізінен көлік құралдарының техникалық жағдайын бұзу, жаяу жүргіншілерге қозғалыс артықшылығын бермеу, сондай-ақ маневр жасау ережелерін бұзу сияқты құқық бұзушылықтар анықталды. Автобус жедел алдын алу іс-шарасы барысында облыс полицейлері маневр жасау ережелерін бұзуның 44 фактісін анықтады. Қозғалыс кезінде телефон арқылы 46 жүргізуші сөйлесе, 16-сы жоспарлы тексеруден өтпепті. Жылдамдықты асырған 9 көлік иесі анықталды. Автобус парктерінің 3 лауазымды тұлғасы бағытқа техникалық жарамсыз көлікті шығарған үшін жауапкершілікке тартылды. Жансаяға Ипова, полиция департаменті баспасөз қызметінің көмегімен әзірленді. Таңшаудандағы Келлеровка ауылында Абдыразақовтар отбасы баспаналы болды. Өткен жылдың 90 айында олардың үйлері өртеніп далада қалған еді. Мерімді жүрек лидер Кизет қоғамдық қоры Теолайн жауапкершілігі шектеулі серіктестігі бірге жас отбасыға көмектесіп үй сыйлады. Мұна үй жарты сағаттың ішінде жанып кетті. Мұнда Нұрсұлтан Абдыразақ отбасымен тұрған еді. Оқыс оқиға былтыр 90 айында болған. Шатырдан шыққан жалын бірден лап етіп бүкіл үйді жаулаған. Абырой болғанда ешкім зардап шеккен жоқ. Алайда осы оқиға Нұрсұлтанның әкесіне ауыр тиіп, оның өліміне себепші болды. Пожардан кейін уже переживать етіп қайттан денсаулығы төмендеп бастады. Үші күні мен больницаға бардым, өйткені давлениесі 50-ге түсіп кетті, да, давление сахар 15-ге көтеріліп кетті. Үш күні апардым, екі күн жатты, үшінші күні әбетте жаңа таңертең бардым больницаға, әбетте реанимацияға түсті деді. Кешке уже үйге келіп печка жағайын дедім, печка жағып отқан кезде врачтар звондап айтты, осылай 8 жарымда қайтыс болды. Баспанасыз қалғаннан кейін Нұрсұлтанның жары Диана мейірімді жүрек лидер кезет қоғамдық қорына көмекке жүгінген. Олар аз уақыттың ішінде Теолайн жауапкершілігі шектеулі серіктестігімен бірге Келлеровка ауылынан үй сатып алып берді. Шынын айтқанда өтірік сияқты болды. Бірінші басында айтқан кезде үй алып береміз деді, біз күттік, келеміз деді, уақытында келді, алып бердік. Конечно, қуанышты жағдайда болдық, өйткені бір сөзіміз жерге қалдырмады, сразу көмектесті. Жомартжандар баспана алып беріп қана қоймай, үйге қажет тұрмыстық техниканы да сыйға тартты. Былтыр осы қайырымдылық қоры отбасыға көмектесті. Дом 5 комнат. Үйді 2 миллион 700 мың теңгеге сатып алдық. Ол 5 бөлмеден тұрады. Ең бастысы баспана жылы әрі жайлы. Жас отбасыға енді келешекте тек қана сәттілік тілейміз. Жас отбасының үйі өртеніп ештеңесіз қалғанын естіген кезде бірден көмектесеміз деп шештік. Бәлкім біреулерге бұл ақша көп емес шығар, бірақ біз жас отбасыға жаңа өмір сыйладық деп ойлаймыз. Қатты қуанып отырмыз. Қамқор жандардың арқасында жас отбасының арманы орындалды. Айта кетейік, мейірімді жүрек лидер кезет қоғамдық қоры 2015 жылы құрылған. Ұйым Теолайн жауапкершілігі шектеулі серіктестігімен бірге түрлі қайырымдылық шараларын өткізеді. Нұрбол Балғабеков, Орал Әмренов, жаңалықтар қызметі. Ал өткен демалыста облыс аумағында сынап бағанасы 35-39 градусқа дейін төмендеді. Төтенше жағдай қызметі өңір тұрғындарына аса қажеттілік болмаса үйден шықпауды ескертіп, барлық бағыттағы жолдарды жабылды.
Мамандардың айтуынша, аязды күндері жолда қалғандары болмапты. Облыс бойынша ең суық ауа-райы Есіл ауданының Явлинка селосында -42 градус, және Мағжан Жұмабаев ауданының Байтерек ауылында -41 градус тіркелген. Дәл осындай аязды күндер соңғы рет 2006 жылы 24 қаңтарда болған екен. Синоптиктердің бұл жамынша алдағы күндері ауа-райы біршама жылынады, ауа температурасы кей жерлерде -2 градусқа дейін көтеріледі. Алдағы 26 қаңтар тәулікте облыс бойынша түнде басым бөлігінде күндіз кежелерде қар жауады. Кежелерде туман, жаяу бұрқасын күтіледі. Оңтүстік батыстан жел соғады, күші 9-14, кежелерде 15-20 метр секундасына. Ауа температурасы түнде 10-15, облысының шығысында 20-25 градус аяз болады. Күндіз 2-7, облысының шығысында 10 градус аяз болады. Петропавл қаласы бойынша көшпелі бұлт шығады, түнде қар жауады, жаяу бұрқасын. Оңтүстік батыстан жел соғады, күші 9-14, күндіз екпіні 15-20 метр секундасына. Күндіз 2-4 градус аяз болады. Отстырт ойын өткізген құлагер хоккей командасы ел чемпионатының турнирлік кестесінде 7-ші орынға жайғасты. Ұзақ уақытқа созылған жеңілістерден кейін Александр Троицкийдің командасы 3 матч қатарынан жеңіске жетті. Алтай Торпедо хоккей клубы біздің құраманың плей-офтағы орын үшін басты бәсекелесі. Ойында құлагердің басымдығы бірден байқалды. Нәтижесінде есеп 5-3. Екінші ойында да алма есек шабуылдар қызылжарлық құраманы біраз әбігерге салғанмен шабуылшы Илья Ахметов қарсыластардың қақпасына шайба салды. Қорытынды есеп 4-0. Бұл біздің жерлестердің екінші жеңісі. Наверное, сегодня нам повезло больше. Қарсыластарымыз әрине осал емес. Алайда біздің құрама намысты қолдан бермей бірнеше рет жақсы шайба соқты. Менің ойымша бұл дұрыс қой. 34 ойыннан кейін біздің құрама турнир кестесінде 7-ші орынға жайғасты. Осылайша олар ең жақын қарсыласы Алматы хоккей клубын 7 ойға басып озды. Біз бұл ойынға ерекше дайындалдық. Өйткені олардың алдында Сарыарқа, Намат секілді қарсыластармен кездестік. Соңғы матчты біз Наматпен ойнап, жеңдік. Бұл жігіттерді ынталандырды. Алтай Торпедо командасы жас. Олар соңына дейін жеңіс үшін күресті. Келесі ойында құлагер құрамасы ақпанның 13 және 14 аралығында өткізбек. Бұл жолы олар Павлодар қаласының командасымен кездеседі. Нұрбол Балғабеков, Майгүл Сейілбек, жаңалықтар қызметі. Бүгінгі айтар хабарымыз осы. Алда орай болжамы. Аман есен болыңыздар.